Шашсын шашу әнін бала, татқызсын тәтті жырдың дәмін бала. Алла деп ақ домбыра қолым алдым, жар болар тұлпарына тәңір ғана. Ассалаумағалейкум алталашым, жарқырайын сахнада жалын бола. Келе айтысы өткізіп төрінде шын, алматым атқызды ғой таңындара. Бұл алматым сұлулықтың мұражайы, кіргізген көркіменен сәнін қала. Бодандықтың қамытын лақтыруға себеп болған желтоқсанда жалын қала. Өлеңкені Мұқағали Ильястай туған талай топырағында дарындара. Құлақтардың құрышын қандырғалы, келдім міне жырымдала, әнімдала. Ей, Лондон, Париж тырнағына татымайтын, армысың Алматыда яру қалау. Ей, шабыт берсіз сахнада шыр айналам. Осы өнерді берген екен Құдай маған. Өлдірдейін әпкем менің аманбысың, аманба келген жерің сыр айналаң. Ей, ащы тұз шығатуын арал жақтан тәтті қыз келеді деп кім ойлаған? Ей, жайнасын қазағымның ауыл бағы, сайрасын ақыныңның ауыз жағы. Ауыл дейтін тақырып ақындардың, тұр бүгін талқысына салынғалы. Ауыл алтын бесік деп айтатығын, қазақтайын қабырғалы, қайран ел қазақтайын қабырғалы. Бар қазақтың тамыры ауылда ғой, деген сөзді бәрі дұрыс қабылдады. Қаладағы арақты ішкен ұлдан, қымыз ішкен жақсы емес пе тауылдары. Кіндігі ашық қыздардан қаладағы жақсы емес пе ауыл қызы жалын жаны. Компьютер клубтағы бүлдіршінден асық ойнаған бала жақсы ауылдағы. Білсеңіздер ағайын шығады ғой, балуан. Білсеңіздер ағайын шығады ғой, тек ауылдан шығады білсеңіздер. Балуан менен батырлардың бауырлары. Ей, тек ауылда туады білсеңіздер, қазақтың наркескендей нарулдары. Ей, ақындар аламанда ысылады, өлеңнің құсын енді ұшырады. Жұптасқасын мөлдірдейін әпкемменен, Алтынбек біраз енді қысылады. Шашаңызға шаң жұқпайтын жүйріксіз ғой, өлеңнің ұшырарсыз құсын әлі. Ал мен болсам не болғаны құлынмын ғой, мүмкін сізден бұл Алтынбек ұтылады. Сонда дағы шабытымды көрсетейін демеңіз, рақымға тұтылады.
бірақ мына сізден несін қорқам деген қайта келіп тұрады пікір әрі. Өйткені ажалы жоқ адам деген айдаһардың аузынан да құтылады. Қазақ болып өзбек елде туғансың, сонда алғаш сәби арман қуғансың. Енді бүгін қош келіпсің еліңе, асыр салып әбден аунап қунарсың. Шапалақтан шабыт алып шыңдалдың, шапалақтан шабыт алып шыңдалдың. Мен өзіңді өлең етіп жырлармын. Мен шашпа палау жеп өстің, бірақ сені қазақ емес демеспін. Бүгін мені елің өз еліңе кеп жатсың, өңменіңнен итермейді сен ешкім. Қарыштаумен алға басып жыл сайын, қабырғалы қазақтармен теңескін. Алла нұры қалай бізге жаумай тұрсын. Сен де біраз сөйледің, талмайтынсың. Тәттілігіңді мен қалайша білмей қоям, қазағымның қарбызынан аумай тұрсын. Аламан айтыс, аламан ақындарға төр болады. Көкіректе шықпаған бір шер болады. Қазағым дархан пейіл халық еді, сондықтан да ел үстіне ел қонады. Ел үстіне ел қайта-қайта қонғаннан соң ең көп халық қытайлармен тең болады. Маған оралмасың деп айтып ең, сол сөзің болып тұрма ең бағалы. Қазағымның бір сөзі бар, білемісің, тамшыда тама-тама көл болады. Өнердің үміт едім мұратымын, алатын үлкендердің шын ақылын. Іріктеу сайысынан өткізеді, жиып алып қазағымның кіл ақынын. Қырғауылды ауылынан келіп едім, айтысын жасаймын деп сұрапылын. Мөлдір әпке мені жеңіп, Мөлдір әпке тықсырып барасың ғой, Қырғауылды ауылының бір ақынын. Қырғауылды ауылынан келді екен деп, менсінбей жүрме мені ірі ақыным. Қырғауылды ауылынан келсек дағы халіміз бар, қырғидайын қыратығын. Айтысың айдынында тербелерміз, осылайша айтысуды жөн көрерміз. Мен оралман екенім сірі рас, қалайша саған енді тең келерміз. Сен қалада туылған қыз емес пең, ауылдың дәстүріне шөлдеген қыз. Ал енді ауыл жайлы не айтады?
қалада өсіп салт дәстүрді білмеген соң әтештен басқа құсты көрмеген қыз. Бастары қазағымның қосылдақыр, бірақ ешкім айтпай жүр кесім дақыл. Шүкір бүгін елбасы ауылдағы түйткілді мәселені шешіп жатыр. Бірақ та кие қонған сол ауылдан жастарым қала жаққа көшіп жатыр. Асыр салып өспесе құмды ауылда асфальттан ақын шықпас десіп жатыр. Жаныма келсе алтынбек, шама жеткенше жырласын, тақылдасын таңдайы, тәтті өлең айтып тынбасын. Демеймін саған қарағым, шабытыңды ешкім ұрласын. Қырғидай қырам деп қоят, емеспін саған құрдасың. Еліңе жатсың оралып, бақытқа батсын бұл басың. Қазаққа әрең жеткенде, қазақты қазақ қырмасын. Қораздан басқа құсты сен көрмедің деп айтады. Бұлбұл үнімен оянып, бозторғай жырмен өсіп ем. Солай айтты екен деп қысылайын несімен, сыр алаштың анасы, салт дәстүрімнің бесігең. Жүрген қазақтарым қаншама, ойлап жүрген елдің қамын жан сала. Мен солардың бәрін жақсы көремін, кіндік қаны басқа жақта тамсада. Тарихының тауқыметін өшіріп, алып келсе соны ауылға көшіріп, өсер еді өр рухты қазақ боп, үрейіне үрейленбей қосылып. Көңілімнің айтып кеттім баянын, туған жердің сүйем талын таяғын. Сен келді деп дархан далаға, сен келді деп қазақ даласындай боп, әкелікпен әппақ құшақ жаябын.